Армысыздар ардақты ағайын, эфирде жаңалықтар, студияда Абылай Мақсұтбек. Бүгінгі қорытынды жаңалықтардан көретіндеріңіз. Біз сыбайлас жемқорлыққа қарсымыз, қаламызда белсенді жастардың бастамасымен акция қолға алынды. Қоқысты рұқсат етпеген жерге төккен үш азаматқа айыппұл салынды. Семейде 21-ші ғасырдың музыкалық ерудиті байқауы ұйымдастырды. Елбасы сыртқы істер министрі Бейбіт Атамқұловты қабылдады. Кездесуде министр Нұрсұлтан Назарбаевқа министрліктің қазіргі қызметі мен жоспары туралы ақпарат берді. Елбасы сыртқы саясаттың сабақтастығы мен стратегиялық серіктестіктері мен әріптестікті нығайтудың маңыздылығына тоқталып, жақын көршілермен арадағы қатынастарға назар аудару керектігін ескертті. Сондай-ақ Нұрсұлтан Назарбаев шетелдік сапарлар мен іс-шараларға мұқият дайындалу қажеттігін тапсырды. Прежде всего, обратить внимание на... Қазіргі таңда мынадай мәселелерге баса мән беру керек. Біріншіден, Оңтүстік Корея президентінің Қазақстанға сапары. Екіншіден, бір белдеу, бір жол форумына қатысу үшін Қытай Халық Республикасына жасалатын сапар. Сонымен қатар, Еуразиялық экономикалық одағының мерейтойлық саммитін өткізу үшін жақсылап әзірлену қажет. Оның 5 жылдығын елордамызда атап өтеміз. Бүгін Нұрсұлтан Назарбаевтың шешімімен Данияр Талғатұлы Ақышев Қазақстан Республикасының тұңғыш президенті елбасының көмекшісі қызметіне тағайындалды. Данияр Ақышев бұған дейін Ұлттық банкте және президент әкімшілігінде бірқатар қызметтерді атқарған. Алдағы 9-шы маусым күні елімізде Қазақстан Республикасы президентінің кезектен сайлауы өтеді. Бүгін президент Қасым Жомарт Тоқаев Қазақстан халқына үндеу жариялап осындай шешімін жария етті. Мемлекет басшысы бұл жауапты шешім бойынша елбасымен ақылдасып, парламенттің қос палата спикерлерімен, премьер-министрмен кеңескен сондай-ақ конституциялық кеңестің келісіміне жүгінген. Кезектен тыс сайлау туралы шешім қабылдау өте маңызды әрі қажетті қадам. Біз елбасымыздың арқасында тәуелсіз қуатты мемлекет құрдық. Қазақстан халықаралық жүйеде өзіне лайықты орнын алды. Бізді ықпалды және белді мемлекет ретінде бүкіл әлем мойындады. Қазіргі таңда тарихи кезеңді бастан өткеріп отырмыз. Жоғары билік заңды және бейбіт жолмен ауысты. Бүкіл әлем қоғамдастығы осы оқиғаны түсіністікпен және құрметпен қабылдады. Мемлекет басшысы ретінде мен өзімнің міндетімді және жауапкершілігімді терең сезінемін. Президент лауазымына кіріскеннен бастап, өңірлерді аралап жүрмін. Халықтың көңіл күйін жақсы білемін. Зиялы қауыммен, еңбек ұжымдарымен, бизнес өкілдерімен, инвесторлармен, халықаралық тұлғалармен кездестім. Біз елбасының сара жолымен жүреміз. Халқымыз бір тұтас. Тәуелсіздігіміздің ең жоғары құндылығы ретінде мемлекетіміздің іргесі мығым. Алдағы президент сайлауы осыған дәлел болу керек. Сондықтан елдегі қоғамдық саяси келісімді қамтамасыз етіп, алға басу үшін әлеуметтік экономикалық мақсат-міндеттерді лайықты жүзеге асыру үшін бізге айқындық қажет. Оның үстіне әлемдегі ахуал бұлыңғыр болып тұр. Бұл отанымыздың қауіпсіздігіне сын қатер әкелуі мүмкін. Ішкі және сыртқы саясаттағы сабақтастық пен тұрақтылықты сақтап, елбасы ұсынған әлеуметтік бағдарламаларды ойдағыдай сәтті әрі тиімді іске асыруымыз керек. Ол үшін аталған тағдырлы шешімді қабылдадым. Мұндай шешім тек халықтың тікелей еркімен сайлауда қабылдануы қажет. Қазақстан демократиялық мемлекет. Президент халықтың таңдауымен сайланады. Мен мемлекет басшысы ретінде сайлаудың таза, ашық әрі әділ өтуіне кепілдік беремін. Бұл менің берік ұстанымым. Алдымызда зор міндеттер тұр. Мен халқымызға, яғни сіздерге сенемін. Қадірлі отандастар, алтау ала болса, ауыздағы кетеді, төртеу түгел болса, төбедегі келеді, дейді дана халқымыз. Алдағы сайлауға
Баршаңызды барынша жауапкершілікпен қарауға шақырамын. Еліміздің келешегі, әр отбасы мен әр азаматтың тағдыры сіздердің шешімдеріңізге тікелей байланысты. Ақжол демократиялық партиясы мемлекет басшысының мерзімінен тыс президент сайлауын өткізу туралы мәлімдемесін қолдайтындарын және сайлауға дайындалатындарын жеткізді. Партия төрағасы Азат Перуашев Қасым Жомарт Тоқаевтың мұндай шешімге келуі оның демократиялық көзқарас пен дәстүрлерді құрметтейтінін көрсетеді. Бұл саяси партиялар үшін өте маңызды деді. Шараға қатысушылар уақытты созбай осы сенбі күні құрылтай өткізетін болып келісті. Жиында съездің өтетін уақыты мен сайлауға түсетін үміткерлер анықталады. Айта кетейік, Ақжолдың 250 мыңнан астам мүшесі бар. Әрбір біздің қадамымыздың ең алдымен на қоқыс жағынан өте таза, өте мөлдір болуды қалаймыз. Сол себептен біз ең алдымен мына заңға, саяси партиялар туралы заңға және өзіміздің ішкі құжаттарымызға сүйенуіміз керек. Біздің партиямыздың құжаттары бойынша партияның сайлауға қатысу мәселелері, партия атынан үміткерлерді шығару мәселе барлығы тек қана съездің партиямыздың құрылтайының шешіміне ғана қарастырылады, шешіледі. Сондықтан бұл мәселе енді съездің құзыретінде. Қазақстанның коммунистік халық партиясы алдағы саяси науқанға қатысатындарын айтты. Партия өз кандидаттарын 26 сәуірде өтетін кезектен тыс съезде мәлім етеді. Өңірлердегі бастауыш партия ұйымдары кезектен тыс президент сайлауына бірнеше кандидат ұсынбақ. Жиынға қатысатын делегаттар солардың ішінен біреуін ғана таңдайды. Біздің партия саяси партия болғаннан кейін билікке талас әрқашанда болады, сондықтан да біз жалғыз кандидаттармен ғана шектеліп қалмаймыз. Бізде бірнеше кандидаттар бар, оны біз ұсына аламыз және ол президентке лайық деп те санаймыз. Ауыл халықтық демократиялық патриоттар партиясы кезектен тыс сайлаудың өткізілуін қолдап отыр. Партия төрағасының айтуынша, бұл науқан атқарылып жатқан жұмыстарды партияның позициясын көрсетуге берілген үлкен мүмкіндік. Олар өздерінің тараптарынан кандидат ұсынылуы мүмкін. Саяси ұйымның ұстанымын қолдайтын 300 мыңнан астам қазақстандық бұл жолы да партияға жақтасады деген сенімін білдірді. Дегенмен нақты шешім әзірге қабылданған жоқ. Жалпы егер біз осы сайлауға қатысатындығымыз туралы шешім қабылдайтын болса, осы саяси кеңестің президиум шешімімен съез шақырылатын болады. Ол өзінің конституциялық заңда көрсетілген мерзімде атқарылатын болады. Семейліктер мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаевтың үндеуіне қатысты пікірлерін білдірді. Қаланың қоғам белсенділері президенттік сайлаудың биыл жазда өтуін дұрыс шешім деп санайды. Қазақстанға бүгінгі таңда саяси экономикалық тұрақтылық пен қоғамдық келісім және бейбітшілік керек. Сондықтан президент сайлауын қазір өткізу қажет, себебі еліміздің болашағы осы саяси науқанға байланысты, дейді семейліктер. Эти выборы будут у нас действительно демократичными, я думаю. Бұл сайлау шынымен де демократиялық көп партиялы болады. Себебі оған елімізде ресми түрде тіркелген барлық партиялар қатысады. Халық өз таңдауын жасай, елбасы негізін қалаған стратегия жалғасын табады деп ойлайым. Себебі болашаққа белгіленген мақсаттар мен міндеттер айқын. Сонымен қатар қазіргі тұрақтылық сақталып қалуы тиіс. Мемлекетіміздің президенті Қасым Жомарт Тоқаевтың Қазақстан халқына жолдаған үндеуін тыңдадық. Бұл үндеудегі мәселе негізгі мына келешекте болатын сайлау туралы, 9 маусымды өткізу туралы айтқаны орынды деп есептеймін. Себебі біздің төрткүл дүниенің мына батысында да шығысында да халықаралық жағдайдың ушығып тұрғанын білеміз. Біздің Қазақстанымыздың экономикасын, оның әлеуметтік жағдайын, саясатын барлығын бүкіл дүниежүзі біледі. Осында тұрақталған жыл сайын өсіп өніп келе жатқан ел екенімізді біледі. Сондықтан осы сайлауды өткізуіне басқа елдер де қарсы болмайды деп есептеймін. Шаһарымызда біз сыбайлас жемқорлыққа қарсымыз атты акция өтті. Шара қаланың белсенді жастарының бастамасымен қолға алынды. Олар Шығыс адалдық алаңы жобасының аясында арнайы халыққа қызмет көрсету орталығында сыбайлас жемқорлық тақырыбына қатысты тұрғындарға үнпарақтар таратып сауалнама жүргізді. Толығырақ тілші бейнематериалында. Шығыс адалдық алаңы жобасы шеңберінде ұйымдастырылған біз сыбайлас жемқорлыққа қарсымыз акциясына 50-ге жуық адам қатысты. Мақсат мемлекет тарапынан жүргізіліп отырған сыбайлас жемқорлыққа қарсы саясат туралы айтып, тұрғындарды қоғамдық індетке төзбеушілікке үндеу. Бұл Шығыс адалдық алаңы жобасы
халықты орындарындағы пара алмау және параға қарсы екендігін осы белсенді жастарға түсіндіріп жеткізу. Автосонда өту себебі бұл орындарда халықты көп шоғырланған және халықтың арасында үгіт насихат жұмыстарды жүргізілуі керек. Ол акция болғаннан кейін халық осы пара алу және параға қарсы мемлекеттік органдардың жұмыс жүргізіліп жатқандығы туралы білу міндетті. Акция барысында белсенділер халыққа қызмет көрсету орталығының ұжымымен танысты. Оларға мекеме ішінде қандай алдын алу шаралары өткізілетіндігі және жүргізуші куәлігін алуға тест тапсыру қалай жүргізілетіндігі туралы айтылды. Сондай-ақ емтихандардың тәжірибелік бөлігі автокөлік жүргізу үйретуге арналған орында өткізілетіндігі белгілі болды. Оның ішінде автоматтандырылған жүйе бар. Үміткер емтиханды нұсқаушысыз тапсырады. Бейнекамералар автокөліктің іші мен сыртына орнатылған. Бұл емтихан тапсыру үрдісінің жариялы өтуін қамтамасыз етеді, дейді мамандар. Непосредственно в кабинете әр кабинетте бейне бақылау жүргізіледі. Барлығы бейне таспаға түсіріліп, арнайы орталыққа жіберіледі. Олар бақылап, мониторинг жүргізіледі. Барлығы үшін қолайлы. Тиімді тұстары да бар. Кейбіреулер емтиханды тапсырады. Енді бірі өте алмай қалады. Бұл алдымен адамның дайындығына байланысты. Келушілердің келтіргенде қызмет көрсету орталықтарында сыбайлас жемқорлық фактілері кездеседі. Алайда ұйымдастырушылардың айтуынша, жастар мұндай әрекеттерден бойын аулақ ұстайды. Естімедім, бірақ осында сондай бар екенін естімедім. Өзімде пара беріп көрген жоқпын. Өзің ойынмен кірсең, бәрі тапсырылып, бәрі жақсы болады. Шара кезінде қалалық жастар ресурстық орталығы мен Жас Отан жастар қанатының белсенділері орталыққа келушілерге 200-ден астам материал таратты. Сондай-ақ тұрғындар мен қызметкерлер арасында сыбайлас жемқорлық тақырыбына сауалнама жүргізді. Арсыл Мадвасова, Нұргүл Садықова, Қайрат Қожахметов, Семей телеарнасы. Тұрғындардың басым көпшілігі қаланы тазартуға өз үлестерін қосып жатқанымен олардың кейбірі көріктендіру ережесін бұзып, қоқыспен ластауда. Семейде қатты тұрмыс қалдықтарын Бобровка, Мұрат, саяжай алқаптары мен энергетик кенті маңында рұқсатсыз төккендер үшін үш азаматқа айыппұл салынды. Санитарлық экологиялық екі айлық пен жалпы қалалық сенбіліктер аясында Семей қалалық полиция басқармасының жергілікті полиция қызметі бөлімінің қызметкерлері қаланы көріктендіру ережесін бұзатындарды анықтау мақсатында рейдтік шаралар жүргізуде. Оның нәтижесінде Бобровка саяжай алқабы ауданында газель автокөлігінің рұқсат етілмеген жерге қоқыс төккені анықталды. Находимся в районе дачного массива. Бобровка саяжай алқабындамыз. Бұл жерде рұқсат етілмеген қоқыс үйіндісі бар. Газель автокөлігі анықталды. Олар құрылыс материалдары қалдықтарын қаппен әкеп тастаған. Дәл осындай жағдай Мұрат кенті маңында да орын алды. Бұл жерде де қолданыстағы көріктендіру ережесіне қарамастан тұрмыстық қатты қалдықтарды рұқсат етілмеген жерге төкпек болғандар белгілі болды. Полиция қызметкерлерінің айтуынша, азаматтар өз істерін қоқысты шығару мен жою талондарының қалалық күресінде қымбат екендігімен түсіндірген. Алайда табиғат қорғау полициясы қызметкерлері олардың келтірген дәлелдерінің көңілге қонбайтындығын айтады. Енді олар қоқыс шығаратын бір реттік талон құнынан бірнешесе артық тұратын айыппұл төлейтін болды. Бобровка жағында тоже белгіленбеген қоқыс төлейтін жер бар. Вот сол жерде газель ұсталдық, газельге айыппұл салындық, 20 есептік көрсеткіш айыппұл салынып, ескертіп түсіндіріп айттық, екінші рет осындай жағдай болса айыппұл екі есе болады. Айта кетерлігі, құқық қорғау органдарының қызметкерлері қоқысты рұқсатсыз төгу оқиғаларын анықтап қана қоймай, жер үйлер маңына да рейдтік шаралар жүргізіп, олардың қоқыс шығару бойынша коммуналдық мекемелермен жасаған келісім шарттарын тексереді. Рейдтік шаралар барысында полиция қызметкерлері 2000-нан астам ескерту жасаған. Егер үй иелері ресми шарт жасамайтын болса, келесі жолы қызметкерлер әкімшілік шара қолданатын болады. Рейд бойынша біз қазір 200 Семей қаласы бойынша 257 адамның жергілікті жекеменшік тұратын адамдарын соларға әкімшілік хаттама толтырдық және қоқыс көп жиналған орындар болады. Соның 35-ші колония, одан кейін және жаңадан ашылған Қарағайлы деген жер, сол жерде көп қоқыс орнын тастайды. Адам көрмейтін жерлер. Сөзден
автоколик КамАЗ-дар ұсталынды, соларға айыппұл салдық. Айта кетерлігі, тексерулер мен рейдтік шаралар тек жеке тұлғаларға ғана қатысты емес. Көріктендіру ережесін бұзған заңды тұлғалар да жауапкершілікке тартылады. Санитарлық экологиялық 2 айлық басталысы мен 224 хаттама толтырылып, жалпы мөлшері 1 200 000 теңге көлемінде әкімшілік айыппұл өндірілген. Полиция қызметкерлері бұл тұрғыдағы рейдтік шаралардың жалғасатындығын және қаланы көріктендіру ережесін қасақана бұзатындардың жауапкершілікке тартылатындығын айтады. Эльмира Жүсінбекқызы, Елжан Мағзумов, Семей телеарнасы. Семейде музыка өнері балалардың көзімен атты бірінші халықаралық ғылыми тәжірибелік конференция өтті. Ол 21-ші ғасырдың музыкалық эрудиті байқауының аясында ұйымдастырылды. Шара музыка және өнер мектептері тәрбиеленушілерінің арасында қолға алынған. Конференцияға қорытындысы бойынша бұл бас жүлдені татар өнер мектебінің оқушысы Нұралы Назарбек алды. Шараны Семей қалалық білім бөлімі татар өнер мектебі Ертіс өңіріндегі татарлар мен башқұрттар одағының хақ қауымдастығы ұйымдастырған. Мақсат дарынды балаларды анықтау, тәрбиеленушілердің білім деңгейі мен шығармашылық қабілетін арттыру. Бүгінгі шараның мақсаты балалардың бойында патриоттық сезімді қалыптастырып, отанға деген сүйіспеншіліктерін арттыру. Ертіс өңірі сазгерлерінің шығармашылығын қаламызда ғана емес, алыс және жақын шетелдерде білулері тиіс. Себебі бізде Мәулет Рахымбаев, Ләззат Алпысбайқызы сынды керемет сазгерлер бар. Олар бүгінгі шараға қатысып, балалармен кездесті. Конференцияға Семеймен қатар Өскемен, Серебрянск қалалары, Шүлбі кенті, облыс аудандарындағы түрлі музыкалық және өнер мектептерінің 10 мен 15 жас аралығындағы тәрбиеленушілері қатысты. Сонда яқы Ресейден де қатысушылар жұмыстарын сырттай жолдаған. Барлық жұмыстар жүлдеге лайық деп ойлаймыз. Біздің мақсатымыз балалардың бойындағы қабілетін ашуға көмектесу. Олардың тек музыкалық аспапта ғана емес, теориялық жағынан терең қабілет қарымын танытуға ықпал ету. Ал ұстаздар қауымы жеткіншектерге қолқабыс етіп, керек бағытқа жол сілтейтін боламыз. Бұл балалар ғана емес, ата-аналар, педагогтар үшін үлкен мереке деп санаймыз. Үш кезеңді қамтыған шараға іріктеу сынынан өткен жалпы саны 14 баяндама дайындалған. Қатысушылар менің өлкемдегі композиторлардың шығармашылығы, музыка мен заманауи технологиялар, менің сүйікті шығармам, музыканың менің өмірімді алатын орны және тағы басқа тақырыптардағы ғылыми жұмыстарын ұсынды. Бұл конкурстан біз әртүрлі өзімізге әсер, әртүрлі сабақ ала аламыз. Мен ойымша, бұл конкурсты ұйымдастырғанымыз өте дұрыс болды. Мұнда балалар өздерінің өнерлерін, өздерінің шығармашылық туралы ойларын жеткізе алады. Осы конкурсты ұйымдастырып тұрған адамдарға көптеп рахмет айтам. Жас ерекшеліктеріне байланысты Наргиза Садықова, Рената Каутер, Даниил Ананев пен Александра Зиновьева бірінші орын алды. Конференция жеңімпаздары дипломдарымен марапатталып, медальдарға ие болды. Сондай-ақ олардың жетекшілерінің де еңбектері атап өтілді. Конференция қорытындысы бойынша материалдар жинағы жарыққа шықты. Арсыл Мадвасова, Елжан Мағзумов, Семей телеарнасы. Жаңалықтарымыздың толық нұсқасын Семей TV.kz сайтынан және Play Market пен App Store-дан Қазақстан TV қосымшасын тегін жүктеу арқылы көре аласыздар. Бүгінге осы, назарларыңызға рахмет, амандықта жүздескенше.